Бәріңе сәлем, құрметті оқушылар, сіздермен бірге Марғұлан. Бүгінгі біздің қарастыратын мәселеміз, яғни ол ОБТ-да тестта келіп жүрген есептерді шығарған кезде көп оқушылардың қателесетін жерлері, яғни барлық оқушы деп айтпаймын, бірақ мысалы 100% оқушылар болса, соның где-то бір 60-70% осындай нәрселерден асығыстықтың кесірінен немесе білмескіктің кесірінен қателесіп кетеді. Сол себепті егер де осы видео қызық болса, онда ары қарай қарап, және де келесіде қандай тақырыпқа видео түсіргенді қаласаңдар, онда міндетті түрде комментарийға жазып кетеміз. Сонымен кеттік. Так, сонымен бірінші мәселеге оралайық. Мысалы, түбірге байланысты есептер, түбір асты 7 қосылған түбір асты 5, немесе түбір асты 7 азайтылған түбір асты 5. Осы кезде көп оқушылардың қандай қателесі мүмкін? Яғни осы екі түбірді бір-біріне жалғап жібереді. Ол қалайша? Түбір асты 7 қосылған 5 деп, немесе түбірдің астына 7 минус 5 деп. Бұл кезде сосын тұрады да, 7-ге 5 қоссақ бізде 12 шығады, түбірдің астына мына жерде 2 шығады, иә. Сосын осы түбір асты 12-ні 4 көбейткен 3, потом барып 4-тен 2-ні шығарып, түбір асты 3-тен жоғары шығады екен. Мына жерде түбір асты 2. Так, получается, бұл бізде өте қате нәрсе деп айта аламыз. Тек қана есте сақтаймыз, түбірлерді қай кезде жалғай аламыз, егер де түбір асты 7 көбейтілген түбір асты 5, немесе түбір асты 7 бөлінген түбір асты 5, яғни көбейту бөлу кезде біз бір-біріне жалғай алады екеміз. Осы кезде мен алып 7 көбейтілген 5 тең түбір асты 35 деп жаза аламын. Немесе наоборот, түбірдің астына 7 бөлінген 5, бұл бізде түбір асты бір бүтін бір нәрсе шығады, иә, өтері. Не, ең бастысы біз түсіндік, что көбейтумен бөлу кезде ғана жалғай алады екенімізді. Осы есептің дұрыс шешімі болады. Так, келесі мәселе, мысалы, жақшаны ашу, иә. Жақша ашу дегеніміз, мысалы, минус 3 жақшаның сыртында x квадрат минус 2x плюс 5 болсын. Осы жақша ашу дегеніміз, яғни мынау минус 3 деген санымыз, мына жерге көбейту тұр, иә. Әр қайсынан жеке-жеке көбейтілу керек. То есть, әр қайсына мына жерге де, және де мына жерге де. Сонда қалай болады есептің жауабы? Минус 3x квадрат. Қарандарда минус 3 пен минус 2x көбейтсек, бізде плюс қанша шығады? 6x. Одан кейін минус 3-ке мына соңғы плюс 5 көбейтсек, біздің жауабымыз минус 15. То есть, минуске плюс көбейтсек минус, ал минуске минус көбейтсек плюс. Осы мәселені дұрыс білмейтін оқушылар бар негізінде. Минус пен плюсті көбейткен кезде жақын ашқан кезде қателесіп кетеді. Так, енді бір мысал көрсетіп жіберейін. Тестте бір теңеулер кіреді, бөлшекке байланысты. Допустим, 3x минус 1 бөлінген 2, сосын ашқан минус 4x квадрат, так, минус 6 бөлінген 3 тең болады 2 дейік. Енді қараймыз, нәрсе біз ең алдымен ортақ бөлім беруіміз керек, 2-нің астына 1 бар деп елестетеміз. Сонда 2-ге де, 3-ге де, 1-ге де бөлінетін сандардың бәрін іздейміз. Осыған барлығына бөлінетін сан қандай? Ол бізде әрине 6 деген сан. 6-ны 2-ге бөлсек, мына жерге 3 жазамыз, мына жерге 2 жазамыз, 6-ны 1-ге бөлсек, бізде үстіне 6 барады. Енді, мынау 3 деген санымыз, ол әр қайсынан жеке-жеке көбейтілу керек. 3x-қа да және де минус 1-ге де. Сонда 3-ті 3x-қа көбейтсек 9x, 3-ті минус 1-ге көбейтсек минус 3. Енді мынау осы жерден көбінесе қателесіп кетеді оқушылар. То есть минус центрде тұрған, иә. Мына 2 деген санды біз мынау алдындағы минусқа бірінші көбейтіп алуымыз керек. Сонда бізде минус 2 болады. Міне. Енді жақша қалып қойыңыздар. Мынау нәрсені ішіне жазып қойсаңыздар, өздеріңізге ыңғайлы болады. 4x квадрат минус 6 деп. Осы тең болады 2-ні 6-ға бөлсек 12 деп. Енді барып жақшаны ашайық. 9x минус 3 минус 2-ні 4x квадратқа бөлсек минус 8x квадрат, минус 2-ні минус 6-ға бөлсек плюс 12, тең 12. Міне, ары қарай кәдімгі уже теңдеу болады. То есть, мен айтып тұрғаным, көп оқушылардың қателесетін жері қандай болады? Мынау центрде тұрған минусты бірінші 4x-ға ғана көбейтеді, сонда минус 8x квадрат болады мына жерде. Ары қарай минус 6 деп мынаны орап кете береді былай. Мына жерде сонда минус 12 болып кетіп қалуы мүмкін. Мына алдағы тұрған минусты ұмытып кетеді да. 2-ні минус 6-ға бөлсек минус 12 деп, мына жерге минус 12 таңбасын қоя салуы мүмкін. Сондықтан осы жерлерден қателеспейміз. Мына жерде бізде біздің жағдайда плюс 12 тұру керек. Так, енді келесі момент, ол бізде қысқартуларға арналған есептер. Допустим, а плюс б, сосын жақын сыртында плюс с болсын, бөлінген а плюс б. Осы кезде көп оқушыларға а плюс б, а плюс б, о деп қысқартып жіберуі мүмкін.
сосын жауабын с деп белгілеп қояды. Бұл әрине қате нәрсе. Біз олай ешқашан істемеуіміз керек. Біз а плюс б так жақшаның сыртында егер де мына жерде көбейтумен немесе бөлінген тұрса и астына а плюс б, то есть екеуінің границасын бөліп тұрған көбейтумен бөлу болса, сол кезде ғана біз қысқарта аламыз. Мына нәрсе уже бөлек әңгіме болады. Ол кезде дұрыс жауапсы мына жерде дұрыс шығады. Ал мына жерде егер де араларына қосу азайту тұрса, ол кезде қысқартуға мүлдем болмайды. Және сонымен келесі соңғы мәселе, ол бізде теңсіздікке байланысты немесе теңдеуге байланысты есептерде мына жерден қателесу мүмкін оқушы. Минус 5х үлкеніне тең 10-нан, және де мен қазір тура осыны бірақ былай жазайын. 5х үлкеніне тең минус 10-нан деп. Осы екі нәрсені еске сақталамыз. Яғни егер де х-тің қасында минус тұрса, мына х-тің қасында минус тұрса, онда біздің стрелкамыз ылғи да өзгереді. Сонда ана 10-ды минус 5 былай бөлініп өтеді, яғни аққа қарай. 10-ды минус 5-ке бөлсек, бізде минус 2 деген жауап стрелкасымен өзгеріп кетеді. Ал біздің оқушылар не істейді? Нақты есептің жауабы x үлкеніне тең минус 2 деп көбісі белгілеп қоюы мүмкін. Сондықтан бұл қате нәрсе, егер x-тің жанында минус тұрса, ылғи да біздің бағытымыз өзгереді. Ал мына жағдайда бізде еш нәрсе өзгермейді. Солай қала береді, минус 2 болып. Осы нәрсе есе қалу керек. То есть егер де біздің x-тің жанында ешқандай минус таңба тұрмаса, онда біздің таңбамыз өзі қалпында қала береді екен. Осыны еске сақталамыз. Так, сосын теңдеуге байланысты, мысалы, x квадрат тең болады 4 деген, осы жерден x тең болады 2 деп белгілеп қоюы мүмкін оқушылар. Естеріңізге сақталамыз. Всегда егер де x-тің дәрежелері жұп болса, x-тің квадраты, x-тің 4 дәрежесі, x-тің 6 дәрежесі, x-тің 8, x-тің 10 дәрежесі дегендей. Ылғида жауаптарында плюс минус пен жазамыз. Неге? Себебі кез келген жұп дәреженің кез келген минус санды немесе плюс санды квадраттасаңдар, то есть жұп санға арттырсаңдар дәрежесін, онда ол ылғида оң санға өзіне тең болады. Мысалы, мына жерде шешімі x плюс минус 2 болады. Мысалы, минус 2-ні квадраттасаңдар ол 4-ке тең болады. Плюс 2-ні де квадраттасаңдар да ол есептің жауабы 4 болады. Ал қай кезде бір ғана шешім болады, егер x-тің 1 дәрежесі, x-тің, яғни тақ дәрежелері, x-тің кубы, x-тің 5 дәрежесі, x-тің 7 дәрежесі дегенде. Бұл жағдайда минус таңбамен шығу мүмкін есептің жауабы, немесе плюс таңбамен шығу керек. Ол есептің берілгеніне байланысты бола береді. Сондықтан еске сақтасақ, осы нәрседен қателеспейміз.